Bunu sizde. İsa böyle dedi. Көптеген адамдар осылай дейді. Алайда, Исада бұған ұқсамаған көзқарастар сияқты. Солай ма? Кел, тыңдап көрейік. Иса ғибадатханада халыққа тәлім берді. Содан кейін олардан былай деп сұрады. Дін мұғалімдерінің Мәсіхте Дәуіттің ұрпағы деулері қалай? Дәуіттің өзі құдай рухының көтеруімен жаратқан ие менің иеме былай деді. Мен сенің жолдарыңды табаныңның астына салып бергенімше өзің отырып оң жағында деген ғой. Сонымен Дәуіттің өзі Мәсіхте ием деп атаған соң қалайша ол Дәуіттің ұрпағы болады? Дұрыс, мен неге осы мәселе жайлы ойламағанмын? Көпшіліктің бәрі оны тыңдауды жақсы көреді. Дін мұғалімі айтқан Дәуіттің ұрпағына берген уәдесі Мәсіх. Ием менің енеме айтты. Қайсы ие қайсы иеге айтты? Жаратқан ие себебі Дәуіт киелі рухқа толды. Ол оны жат етіп жатыр. Дін мұғалімдерінен сақтаныңдар. Олар ұзын шапан киіп базарларда жұрттың өздеріне сәлем беріп құрмет көрсетуін, әрі мәжілісханаларда сыйлы орында отырып қонақасыларды төрде жантаюды